И бәйнесем сендеймен бүгін мен Нурбик 5 достай. Лайк басыңда. Жарайсыңдар достай. Бүгін достар қандай мені креатив сатып алдым достар. Я мен білемін, как жазады ойбай сен сездан көріп алдың сен ойбай деп. Достар, я мен сенімен сездан көрдім, мен сөзден сұрадым, ол айтты, ала бер мен саған дым демеймін деп айтты. Достар, мен и сосын мен кірдім да Майнкрафтқа мен креатив сатып алдым достар. Сосын бүгін біз достар біз жительді қинайтын боламыз. Және достар мен қайдамын? Әрине мен қайдамын? Әрине мен қайдамын? Әрине ауйдамын достар. Бірақ бұл ауй сезінің ауйға ұқсайды достар. Қараңдар, шынымен сезінің ауйдың өзі ғой да. Бір ана жерде бай жительдің үйі жоқ просто ана жақта бір ауй бай, ол сезді сондай ауй болады. Ал мынау сездің үйі достар. Е, қазір мына жақта сезді бай ма сақып көреміз. Ей, Сези! Сези, шықсай ей, Сези! Сези, шықсай ей, ойнақтай ей, Сези, шықсай ей! Сези, шықсай! Е, қайсы бір? Е, не керек саған, е? Мұрынбоқ. Е, мұрынбоқ деген несі? Мен Сези сақыз ес. Е, Шези деген тұрмайды дейм. Мұрынбоқ, құртбек қазір ат тастаймын, черт, мал, маймыл, адамдар дым істей алмайды, черттар кілең жүрген. А? Чего достай? Анау өзін сөгіп кетті ма? Анам өзін сөгіп кетейін қазір үйін пон жақтаймыз енді мықты болатын бізге мықты сөйлейтін пон жақтаймыз давай вот вот жақтаймыз үйін бәрін жақтаймын мықты қай ол мықты қай ол мен сезіп жамандайды адамдарды жамандайтын мықты қай ол дейтін исақбас мә саған жатамыз өл мә саған мә өл өл мә өл өл ал өл достар иә. Ай, ойбай, не болып жатыр? Не болып жатыр? Е, кім өртеп тастады мынаны, кім өртеп тастады? Ойбай, ойбай, өліп жатырмын. Ойбай, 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 өліп жатырмын, өліп жатырмын. Кім жасаған мынаны, ептігідік? Кім, кім, кім? Е, жедел, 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 не болды, не болды саған? Не болды саған, не болды? Не болды дегеніңіз, менің үйімді өртеп кетті. Я, я көрдім. Екі, короче, айтайын ба кім өлтіргенін? Е, айт. Короче, короче, екі бір мойын болып келді де, маскасы байсы, келді сен үйіңді өртеп кетті ғой. Қош, үйімді өртеп кетті ма? Я, пайда сондайса, сен ше, сен, ана, сен, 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 өзі сенсің ғой да, сен негізі дейтін өзің бірдеңе сен өртеп кетті ма, мен де көрмедім негізі, жүргің ана жерде. Е, да, е, қараса, лаваң сығып жатыр ғой, содан өртеніп кеткен ғой үйің сенің. Я, үйім, ой, топаспын, ой, топаспын мен, топаспын, ана жерді жап, ана жерді. Зап дегенде, мен заптым. Әне, қазір исақбас. И қайтадан бәйгесі достар баяғы стилде төрт етіп болдым мысалға. Дәл қазір қандай кәдімгідей закат батып жатыр, яғни кеш болып жатыр. Қазір не істейміз? Яғни достар өзің білесің, үй әлі жанып жатыр ғой. Короче, достар, яғни достар қазір біз істейміз, не істейміз? Яғни Сейздің видеосын көрдім да, Сейзи короче бүйткен, яғни қорыққан ғой жительдісі. Дәл қазір жительді шынымен де қорқа ма, қорықпай ма, қазір тексеріп көреміз достар. Егер қорқытса мен Сейзді кәдімгі обазға ғой, обазать етемін ше, базар жоқ. Бірақ кәдімгі обазать етемін да, одан кейін ше қазір бізге не керек одан кейін бізге не керек еді? Қақтау модта иә, Сейзи айтпайды ғой қандай модта қолданатынын. Неғып айтпадым білмеймін. Қайда еді ол, қайда тұрады ол модтай? Ой, сақпас қазір көреміз осы жақтан. Чиза достар, не мені заттай қолданады Сейзи дейтін. Ойбай достар, не модтай мыналай қазір. Қазір, қазір, қазір табамыз, қазір табамыз, айтайын ба қазір. Вот мынаны аямыз да, мынаны аямыз, и сосын мынандай сүйектерді аямыз да, мына жерге мынандай ады қоямыз. Иә, и сосын, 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 сосын не қоямыз тағы, мынаны, мынаны давайте мынаны алып алайық. Сөйтеміз да, сынып тастаймыз, мынаны бізге қызық жоқ, по идее. Мынаны алып тастаймыз да, и қазір мына жерге бүйтіп қоямыз, қандай. Бүйтеміз да, мынаның үстіне житель саямыз, қандай. Қазір негізі астына өте қоюға болады, бірақ қоя беріңдер, керек емес ондай. Былайынан қоямыз, иә. Былайынан, былайынан қойып тастаймыз достар. Қазір енді не істейді екен сол қызық маған қазір. И сосын қазір біз өзімізге зея сатып аламыз. Иә, зея, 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 зея. Невидимость деген бар еді ғой. Ой, болса, невидимость деген бар еді осы десе. 2 минут, 2 минут жетеді деп ойлаймын, по идее. Ал дауысын оны қазір мынаны аламалка аламыз да. Давайте өзіміз себеміз, үш себеміз, все, болды. Енді біз көрінбейміз. Иә, сен, ой, жителі. Е, кім ұрып отыр мені, а? Чеза, не ұрып отыр? Е, мына жерде біреу бірдеңе жүр. Ойбай, мынау не заттар? Достар, мына өлтіріп тастаймыз, өлтіріп, өлтіріп тастаймыз. Мына бәрін беріп қойды, достар, бәрін беріп қойды. Мына өйстіп өлтіріп тастаймыз, өйстіп өлтіріп тастаймыз. Все, достар, өлтіріп тастадық. Ишак бас, бәрін беріп қойын дейді ғой, ишак бас. Табамыз есікті. Қашан келді ана зите, сол қызық болып тұр маған. Иә, қашан келді ол зите? О. А, ням, ням, ням. О, ой. Ойбай, өлемін мен қазір, ойбай, әкесі сатан, ойбай, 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 ауылда тұрамын мен, ойбай, ойбай, ойбай. Аспан, құтқарыңдар мені, құтқарыңдар. Құтқарыңдар мені, құтқарыңдар. Ойбай, қарам келмейді, қарам келмейді, қорқам, қорқам, ойбай, келмейді, ойбай, ойбай. Құтқарыңдар, мама, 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 мама. Достар, ана жылап жатыр, достар, ана жылап жатыр. Е, житель. А, кім сөйлеп отыр? Кім, кім, қайсың берген? Раз на раз айырам. Аям деп қояды, достар. Аям дейді ғой маған қазір. Е, мен сені айырам. Е, қалай аясың мені, я? Қалай не кетті? Ойбай, кім ұрып мені? Кім, кім ұрып отқан? Қан, қаныма, қан, істейміз. Е, е, мен сені алдадым ғой, мен нуппын ғой. Е, сен не ауыл емессің, мен ештеңеге сенген жоқпын. Мыналар ойыншықтар ғой жай ғана. Мынау, е, сөйте сөйте, мынау алданып қойды ғой, мынау алданып қойды ғой. Құмар, сен алданған жоқ, не ауырып жатсың? Е, алдандың ғой, е. Алданған жоқ, не? Ой, кетші, айтты, сейзи, сейзи видеосында көрдім ғой, сен сияқты тілдің барлығы. Қырш жапшы, қырш, қырш жапшы есікке, ишак бас. Е, сен натурадан алдандың ба? Е, алдадың ғой, сеніп қалды, қалсай, бәрі ойыншық қой, негізі біліп тастайсың сен, иә? Я, я, білемін ғой мен дейтін. Е, маған істеме, мен жүрегім нашар өзі, өліп қалуым мүмкін, маған жасама ондай пранк санктарыңды, иә ма? Вот, жасамаймын ғой, давай, собой. Давай, давай, сау бол. Все, все. Жүрегім насай деймін, а? Иә, достар, негізі адамдарға сондай жасауға болмайды, өйткені ше, біреу өліп қалуы мүмкін пранк жасауға ше. Негізі жасауға болмайды ғой, негізі пранк адам қорқытуға болмайды ғой, бірақ иә, бірақ мен сендер үшін жасаймын онда қорқытып ше, достар, иә. Сен лайк басып кеттің де тек қана ше, ана мен енді достар, негізі бұл ауылды мен жақсы ғой, білесің деймін, а? Короче, жаңа бүйтейін ба? Осы ауылды жауып тастайын ба десе, қалай қараса жаяйын ба осы ауылды? Ауылды жайып тастаймын, Сездің ауылын жауып тастаймын. Сезді кім таниды болса, лайк басып кетті, қазір бәрі ауылын жауып тастаймын. Өйткені достар, Сезді бұлар жамандайды ғой күнде ше, мен күнде бізді көремін да бұлар мен. А мен сөйлесемін ғой бұлар. Сезді үйін қандай үйін ау, Сездің үйі ана ноутбугы ғой Сездің ше. Бұлар, короче, Сезді жамандайды, короче, дейтін подписчикке ғой жазылғанда, бірақ хейтерлер да, типа, яғни Сезді көре алмайды олар ше. Бізге оны, бізге алдында прикол ұстапты ғой Сездің видеосында. Сөйтіп сосын олар оны жаман көрген ғой Сезді ше. Сосын болса, иә. Енді олар сосын сол кек қайтарғылары келді, сосын олар үйлерін жарып тастаймын болған десе, өйстіп үйлерін жарып тастаймын, ауылын, Сездің ауылын жарып тастаймын өйстіп. Өйткені, достар, жармасақ болмайды ол, әйтпесем болмайды, иә, вообще болмайды. Сосын үйін жарып тастаймын қазір. Иә. Жынды ма біреу адамды қорқытуға болмады ғой бұлар ше негізі дейтін. Оларға бәрібір ғой, бірақ Зетел дейтін ата, Зетел ғой, Зетелдің аты Зетел ғой, иә. Сосын бұларға бәрібір ғой негізі дейтін, по идее. Давайте істейміз да, все, все, бады істейміз да, иә. Былайынан істейміз, вот, вот, істейміз, вот, вот. Азғантай қайды. И мына жерден күтеміз да, басамыз, в общем. Салсай. Все, кетті ал, достар, жайылады азы. Қандай Сездің ауылы жайылады қандай. Жайылады яғни. Айбы, жайылды ал. Жайылды ал, не буду ал, не буду ал, не буду, достар, не буду, жайылып кетті бүкіл ауылы. Мен креатив сатып алсам осындаймын ше, ана ауылда жайып тастаймын, мені креатив бай ғой ше, бәрін жаямын қазір дейтін. Бәрін түгін қалдырмай, бәрін жайып тастаймын қазір. Өйстіп, өйстіп бәрін жайып тастаймын қазір, көресіңдер ғой. Мен ұнатпаймын жительдерді, вообще ұнатпаймын, жыным кетті жительдерді көрсем. Сосын бүкіл ауылдан бәрін жырып тастаймын қазір. Олар мені жаман көреді ғой, ноп ноп деп кемсітеді ғой мен. Сосын жайып тастаймын қазір, бәрін. Падах, вот, достар. Вот, ауылдың бәрін жайып тастадым, достар, иә. Ана жерде мына отыз екі қазір мыналарды жауып тастайтын боламыз, короче, бүйтіп бүйтеміз да. Мә, бүйтіп, мә, қойыңдар, давай. Ахахахаха. Өте, мама, тай. Өлді. Ал, достар, достар, енді білмеймін мен не түсіремін, білмеймін, достар. Кәдімгідей жазып кетіңіздер, не түсірейін, достар. Сен сияқты түсіре берсем, сен маған азат сияқты, сен емес, ұрлай бермеймін менің видеомды деп ше. Достар, сол үшін, достар, не түсіремін, кәдімгі жазып кеттім, достар. Басқа түсірейін мен де, достар. Сосын кәдімгі жазып кетуді ұмытпаңыздар. Сендермен болған бүгін мен, Нубик, Кубик, Рубик. Ана келіп лайк басыңыздар, иә. Енді давайте, достар, сау болыңыздар. Ойбай дейсіз ғой, давай.